Жер аманаты комиссиясының мүшелері Алматы тұрғындармен кездесті. Отырыста бірқатар шағын аудандардағы жер мәселесі қаралды. Олардың қатарында Бутаковка, Горный гигант, Каменская плата шағын аудандарынан бөлек, Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті де бар. Аталған аудандардағы пайдаланылмаған және заңсыз бөлінген жерлер сот шешімімен мемлекетке қайтарылады. Бұған қоса қозғалған мәселе партиялық комиссия мүшелерінің бақылауында болады. Айта кетерлігі, учаскелік жерлердің мән-жайын анықтау бүгінде партия комиссия мүшелерінің шешімімен қалалық жер ресурстарын басқару департаментіне жүктелді. Но здесь основная проблема это. Басты мәселе таулы жерде орналасқан шағын аудандарда туындап отыр. Ондағы құрылыс нысандары жүйесіз салынған. Біз туып өскен жердің тағдырына бейжай қарамайтын қарапайым тұрғындардың мәселелерін шешеміз. Бұл атқарып жатқан жұмысымыздың аса маңызды бағыты. Я живу на улице Айдарлы. Мен Айдарлы көшесінде тұрамын. Бұл жер жағалай таулармен қоршалған. Қазір мұндағы барлық ағашты құрылыс жүруіне байланысты отап тастаған. Ең қорқыныштысы салынып жатқан құрылыс нысандары кез келген уақытта құлап кетуі мүмкін. Қазіргі таңда бұл жағдай біздің тыныштығымызды бұзып отыр.